Радио России Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-нің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасайырт бойынша 101 толқынында ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Мишустин өзінің ашықландыруын етіп алған. Премьер-министр Михаил Мишустин Россия экономикасы сенімлі кепті аяқ үстіне мінуі ақында өзінің ашықландыруын етіп алған. Оның айтуы бойынша, халықарара организациялары жуық екі ел ішінде оға позитивлік динамика өсуін білдіреді. Мишустин айтқандайын, инфляция көлемі 20%-ке өсуін білдіреді. Ем 2022 жылдың тамамы бойынша инфляция тек 12% болған екен. Әлі болса тек 3% болып қалады. Мишустин айтатағын кепті, халықарара валюта фонды апрель айында Россия экономикасы екі кереге өсі бойынша бағасын игілеген. Әлігі заманда Россия экономикасы сенімлі кепті аяқ үстінде тұрады деген тоқтастыру да бар. Дағыстаншыларға патшалық сауғасы. Махачкаладағы достық үйінде басқаланған дағыстаншыларға патшалық сауғаларын Дағыстан басы Сергей Меликов шартлықты әлде тапшырған. Мұнда түрлі кесіпілі әдемлерге иылғандар екен. Медиктер, педагоглар, артистлер, ауыл хозяйство қиыншылары, влас орган етекшілері ем көп балалы анада. Сергей Меликов айтқандайын, әдем қайсы тармақта істесе де үстінлікті кепті, үстінлікті болмаға болады. Ама ана ордынына Чарада районынан болып көп балалы ана Майсарат Исмаилова тиісті етілінген. Ол өзі 4 кеде ем 7 бала тапқан екен. Майсарат Исмаилова Сергей Меликовқа өзінің үлкен разылығын білдірген. Шара болса жазлық ем іс байрамына бағысланған болыпты деген тоқтастыру да етіліп алынған. Түмен облысында Расул Гамзатовтың шаралары. Түмен облысында шайы Расул Гамзатов туғанлы 100 жылдығына шаралары өткөрүліп тұрадылар. Баспа служба білдіре таң кепті оның юбилейін байрамшылау рамкасында «Біз ұлы елдің балалары» деген яс оқушылар конкурсы болып өткен. Онда 300 бала ортақласу еткен болып шығады. Асыл шарасы «Нефтяник» деген культура үйінде болыпты екен. Түмен облысының губернаторының орын басары Павел Белявский айтқандайын, Расул Гамзатовтың яратушылығы халықарара достығының дересі. Үйкен елімізге шынты сүйім ем алалық. Расул Гамзатовтың сөзіне жазылған тұрналар ырларын мен бала заманынан алып білемін, ем сүйімін деген ол. Расул Гамзатов ұлы адем, ұлы шайыр, ем гражданин. Бізім еліміздің ортақ культурасы үшін көп үйкен қосымын еткен. МЧС құлдықшыларының құтлаулары. Дағыстан Республикасы бойынша Россиядың МЧС ұсының емде Дағыстан МЧС-інің құлдықшылары ұлы аталық соғысының ветеранларын, Ленинград блокадниклерін, солайық айрым соғыстық операция әскершілерін шартлықлы әлде сыйлауда ортақшылық еткенлер. Шара регионның бас қаласында болып өткен. Ұлы аталық соғысында еңудің 78 жылдығына бағысланған шарадың ұйғынлаушылары еңу волонтерлары болыптылар. Оны қоштау еткенлер Юн Армия қозғалысы Дағыстан Республикасы бойынша МЧС-інің ғұсының құлықшылары солардай басқалар. Ветеранлар алдында соғыстық Дұқыбай оркестр өзінің әлемет концертін берген. Дағыстанның таулылар ансамблі болса, лизинкады ұстакепті ойнауын көрсетіп алған бәрде иылғандар алдында. Екінші орынды алған екен. Дағыстанды спортсменка Екатерина Чинакова
yaşları 21'ye deyin bolgan kadın-kızlar küresi boyunca Rusya birinciliginde ikinci orundu bilgen. Onun hakkında Respublika'nın Sportluk Ministerisi'nin baspa službası özünün bildirgün etip algan. Sosu bazlası Tatar Respublikası'nın Mehmeddin degen kalasında bolup ötken. Çikanova 53 kilogram bolgan şekilde küresi etken bolupdı. Onun treneri Rusya'dan at kazanan treneri Kasım Nasreddinov yoldas. Bizim kızımız Rostov oblastının vakilinin ne tek birinci orun bergen bolup çıkadı. Aşı bugün hava alelleri kallay bulayak eken sonun aklında da aytıp ozbağa süyür edik. Erten şak havadın jılılığı 15 gradus, kündüz bolsa 18 gradus kadem yetpege amallı, em tün ortasında 15 gradus bulayak. Asılında bulutlu, em az bulutlu bolup kaladı. Dımkıllık bolsa 65% kadem yetpege amallı eken. Yerdin esuvu sekundada 8 metreden alıp 13 metre kadem yetpege de boladı. Asılında sırt em kumbatardan bolup durayak. Күн көзінің туы бүгін 4 сағат 41 дақиқада болған, ем оңуы болса 18 сағат 51 дақиқада. Сонымен күннің ұзақлығы 14 сағат 10 дақиқаға етіп барады. Теңізде судың жылылығы бүгін 12 градус. Біз соңғы хабарларды бердік.